Елде жыл өткен сайын шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға айрықша көңіл бөлінуде. Халыққа жолдауында мемлекет басшысы үнемі осы бағыттағы жұмысты жүйелеп, қолдау шараларын үздіксіз жүргізу маңызды екендігін айтып келеді. Себебі экономиканың еселі табысы мен жаңа жұмыс орындарының ашылуына тың бизнес идеялардың септігі тиюде. Қазіргі кезде кәсіп ашқан азаматқа мемлекеттік бағдарламалардың берері мол. Мәселен, даму кәсіпкерлікті дамыту қоры осы мақсатта биыл жалпы сомасы 30 миллиард теңгеге жуық қаржы бөліп, 639 жобаға қолдау көрсетті. Ол жобалардың барлығы табысты бизнес идеяның жемісі. Шағын және орта кәсіпкерлікті қолдауға негізделген бірнеше мемлекеттік бағдарламаның ішінде 395 жоба субсидияланып, 244 жобаға кепілдік берілген. Сонымен қатар құны 1,4 миллиард теңге болатын 39 жоба қолдау тапты. От поддержки данных предпринимателей, данных субъектов малого и среднего бизнеса. 2010-2023 жылдар аралығында қолдау алған шағын және орта кәсіп иелері тек Шығыс Қазақстан облысында 10 мыңға жуық жаңа жұмыс орнын ашты. Олар бюджетке 367 миллиард теңге көлеміндегі салық төледі. Мемлекеттік бағдарлама қолдауын көрген кәсіпкерлер өнімі тек ішкі нарықты ғана қамтып қоймай, алыс жақын шет елдерге де экспортқа шығарылуда. Облыстық даму қорының мамандары кәсіпкерлерге жол сілтеп, мемлекет тарапынан көрсетілген қолдаудың мүмкіндіктерін үнемі түсіндіріп отырады. Мәселен, осындай қолдауға ие болған Эльмира Батырбаева. Ол Барс балалар және жасөспірімдер футбол клубының негізін қалаушы. Осыдан 7 жыл бұрын өз идеясын жүзеге асыруға туған ұлы себепкер болған. Бүгінде клубта 3 пен 14 жас аралығындағы 450 бала тәлім алады. Маған өте ұнайды, себебі тренер жақсы түсіндіреді, және мен футболды өте жақсы көрем. Бүгінде мұнда 13 қызметкер еңбек етеді. Қазіргі таңда клубтың жалғалып отырған ғимаратында 3 алаң бар. Екеуін өз қаржысы есебіне жарақтандырса, үшіншісін даму қоры арқылы берілген несие қаржысына жаңартты. Благодаря субсидию под хороший процент. Мемлекеттік бағдарлама аясында субсидия алдық, сол арқылы осы футбол алаңын салдық. Барлығы талапқа сай. Еденге сапалы паркет төселді. Жалға алынған мына жерді толығымен жабдықтадық. Киім ауыстыратын, жуынатын бөлме бәрін жасадық. Бұл біздің үшінші футбол алаңымыз. Өзісін дамыту мақсатында даму қоры арқылы жеңілдетілген несие алған тағы бір серіктестік Шығыс Қазақстан облыстық протез-ортопедия орталығы. 30 жылға жуық тарихы бар мекеме түрлі протез түрлерін жасап ортопедиялық аяқ киімдер тігеді. Мұнда барлығы 23 адам еңбек етеді. Әр цехтің өзіне жүктелген жұмысы мен тиісті міндеттері бар. Аяқ киім мен протез әр адамның жеке өлшемі бойынша жасалады. Осы сұқта жаңа протез жасаймыз, көбінен протездер артакай осмаладан жасалады. Ескі протезге байланысты қарағанда, екі арасы нау протез жеңіл, көбінен надар не құрамдары бар шетелден әкелген, Германия, Россиядан. Содан кейін, но конкретно мына протез, ол енді учебный секілді, ол бірінші рет келген кісілерге жасалады. Мекеме негізінен мемлекеттік тапсырыс бойынша ерекше қажеттіліктері бар азаматтарға қызмет көрсетеді. Биыл тағы бір жаңа қызмет түрін қолданысқа енгізді. Медициналық гемодиализ орталығы ашылды. Онда бірінші топтағы мүгедек азаматтар күндізгі стационарда ем қабылдайды. Қазіргі таңда жаңадан 13 жұмыс орын құралды. Оның ішінде 3 медицинский врач, дәрігерлер, қалғаны орташа медицинский средний медперсонал. Сонымен қатар енді қазіргі таңда бұл өте керемет қаражат болды, көмек болды, өйткені бұл мемлекеттік қаражаттан бөлініп жатыр. Бұл медициналық орталық 60 адамға шақталған. Күніне стационарға 35-40 адам келіп ем қабылдайды. Әр ем алушыға 40 минут уақыт қажет. Қымбат Иманғалиева, Салтанат Кеңесбекқызы, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.